Армардахтаган эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Нұрлан Олжабайұлы алдымен аңдатпа. Облыс әкімі Марат Ахметжанов 4-ші билік өкілдерімен брифинг өткізіп, 2023 жылды қорытындылап, алдағы жоспарлармен бөлісті. Іріктеуге қатысу резервтегілерге жергілікті жерлерде жаңаша өзгерістерді жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Сәкен Жүнісовтің 90 жылдық мерейтойына орай әдеби сазды кеш ұйымдастырылды. Бұл туралы сәлден соң мен Резегүл Шаменова айтып беремін. Ресми жаңалықтар, мемлекет басшысы, жоғары аудиторлық палата төрағасы Наталья Годунованы қабылдады. Ол президентке палатаның былтыр атқарған жұмысы туралы есеп беріп, алдағы кезеңге арналған жоспарды баяндады. Бір жылдың ішінде 19,5 триллион теңгеге жуық бюджет қаржысы бойынша 208 нысанға 20 аудиториялық тексеріс жүргізілген. Кездесу соңында Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекет ресурсының жұмсалу тиімділігін одан әрі арттыруға, жоғары аудиториялық палатаның жаңа өкілеттіктерін іске асыруға қатысты бірқатар нақты тапсырма берді. Креативті индустрияның жағдайы адами капиталдың сапасын көрсетеді. Өзге Эпик Креатив хабына барған сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осылай деді. Хаб қызметінің негізгі бағыты ұлттық құндылықтарды дәріптеу және өнер саласындағы таланттарды қолдау. Қазіргі таңда креативті сектордың ел экономикасындағы үлесі 1%-нан аспайды. Осы көрсеткішті жақсарту үшін алдағы уақытта жан-жақты, оның ішінде заңнамалық бағытта да бірлескен әрі жүйелі жұмыс жүргізу қажет. Таяуда креативті сектор үшін салықтық жеңілдіктер қарастырылды. Осындай нақты шаралар бұл саланы дамытуға септігін тигізеді, дейді сенат төрағасы. Біз енді қазіргі заман талаптарына сай дамимыз десек, бізге өнерімізді де заманауи тілде сөйлетуіміз керек. Бұл бір жағынан біздің экономикамызға мәдениетіміздің тарапынан қосылған үлес, екінші жағынан және ең маңыздысы осындай қазақтың өнерін заманауи формада дамыту, бұл біздің ұлттық бірегейлігімізді ары қарай қалыптастырады. Жылы ақмолалықтар үшін жаман болған жоқ. Инвестиция көлемі өсіп, іске асқан жобалар саны айтарлықтай артты. Бұл туралы 4-ші билік өкілдерінің басын қосып ауқымды жиын өткізген облыс әкімі Марат Ахметжанов айтты. Облыстың 2023 жылдағы әлеуметтік экономикалық даму қорытындылары тақырыбында өткен брифингте өткен жылға шолу жасалып, облыстың ертеңі қызу талқыға түсті. Облыс әкімі Марат Ахметжановтың бастамасымен өткен брифингте 4-ші билік өкілдері сұрақтарын жарыса қойды. Журналистерді қарашы халықты мазалайтын елді мекендердің жағдайы, сапалы ауыз су, жол, денсаулық және білім беру саласындағы түйткілді мәселелер алаңдатады. Мәселен, әлі күнге дейін не жолға, не жарыққа жармай отырған ауылдардың бары жасырын емес. Марат Ахметжанов: ауылдардың жағдайын жасаймыз, ешкімді мәжбүрлеп көшірмейміз, ауылдарды жойып жіберу деген жоспарымыз жоқ, дейді. Үлкен ауылдарға бүкіл жайлы жағдай жасап, жол, жарық, жылу, мектеп, жайлы мектеп, аурухана, мәдениет орталығын, сосын сол қаладан, қаламен ауылдың айырмашылығын азайту. Сол кезде біз ойлаймыз, мәжбүрлеп ешкімді әрине ешкім көшірмейді. Бірақ та сол мынандай жағдай жасаған кезде сол балалары жаңағыдай тасымалы оқумен емес, мысалы сол жерде жақсы жатақана, интернат дейміз, жақсы білім алатын орталық болса, сондықтан біз сол жерлерге қосымша үй саламыз, көшем дегендерге жұмыс орнымен қамтимыз. Ол мына Бұланды ауданында сондай жобаны біз бастамақшымыз. Облыста қазақ тілді білім ошақтарының санын арттыру, денсаулық сақтау саласының сапасын жоғарылату да өзекті мәселелердің қатарында. Күні кеше облыстық ауруханада бірден 3 бала көз жұмды. Марат Ахметжанов тіркелген жағдайлардың барлығы қатаң бақылауға алынғанын жеткізді. Облыс орталығына газ тарту мәселесі де айта-айта жауыр болды. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Данияр Қуанышбаев 2027-28 жылдары бізге де газ тартылады деп сендірді. На сегодняшний день 16 населенных пунктов. Газ тарту мәселесі біртіндеп шешіліп жатыр. Айталық,
Аршалы ауданының 16 елді мекені газбен жабдықталған. Ол шамамен 17 мың тұрғын. Селеноград ауданының 4 елді мекенінде де жоба іске асып жатыр. Көкшетау мен Петропавл жаққа газ тарту жобасы туралы айтар болсақ, бұл мақсатқа 36 миллиард теңге бөлінеді. Энергетика министрлігі бұл жұмыстарды 2027-2028 жылдары аяқтауды көздеп отыр. Облыс әкімі Марат Ахметжанов алдағы жылдарға құрылған жоспарларымен де бөлісті. Біздің өңір үшін ұтымды болып келетін бидай, дәнді дақылдар, ет, сүт өнімдерін өндіру сұрақтары қашанда басты назарда. Айталық, биыл 7 сүт тауар фирмасын салу көзделген. Ол үшін үкіметтен 15 миллиард теңге жеңілдетілген несие бөлініп, 2 фермаға асыл тұқымды сиырлар жеткізілген. Құрылыс саласында аяқсыз қалған жобалар аз емес. Мәселен, соңғы 3 жылда бірнеше нысанның құрылысы қайта жүргізіліп, оған жоспарланбаған 61 миллиард теңге кеткен. Ал ол қаражат басқа әлеуметтік салаларға жұмсалуы керек еді, дейді облыс әкімі. Сондықтан Марат Ахметжанов әр салаға бөлінген ақшаға мұқият болып, жұмыстың қашанда сапалы орындалуын басты назарда ұстайтынын жеткізді. Фариза Асылбекова, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Елімізде алғаш рет өңірлік кадр резервіне іріктеу өткізілмек. Өтінімдерді қабылдау наурыздың бірінен басталады. Алғаш рет ұйымдастырылып тұрған жоба аймақтағы жастарды қолдауға бағытталған. Іріктеуге қатысу резервтегілерге жергілікті жерлерде жаңаша өзгерістерді жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Ал алдағы уақытта басталатын іріктеуге жоғары білімі және 3 жылдан кем емес еңбек өтілі бар. 35 жастан аспаған еліміздің азаматтары қатыса алады. Мамандар бұл бастама 18 бен 35 жас аралығындағы азаматтарға әлеуметтік баспалақ болатынын айтып отыр. Бұл жобаның мақсаты жас басқарушылардың өңірлік рөлін құру және талантты жастарды мемлекеттік қызметке тарту болып табылады. Облыс әкімі Марат Ахметжановтың бастамасымен қазір өңірімізде көптеген үлкен жобалар іске асырылуы көзделіп отыр. Соның ішінде көбісі инфрақұрылымдық әлеуетті арттыру, коммуналдық шаруашылық, құрылыс, жаңағы агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша үлкен-үлкен жобалар қаралып отыр. Соған байланысты біз айтайын дегеніміз, осы саладағы мамандықтар қазіргі өңірімізде тапшы болып отыр. Сондықтан біз осы мамандықтарға басымдық берсек пе деген ойымыз бар. Құжаттар owner.rkarreserv.gov.kz онлайн платформасында қабылданады. Не болмаса қолма-қол немесе почта арқылы құжат тапсыра отырып, бір жұмыс күн ішінде онлайн платформаға тіркелу қажет. Жеке басын куәландыратын құжат, өтініш, білім туралы дипломның, еңбек кітапшасының көшірмесі, түрлі түсті 3-4 форматындағы сурет болуы шарт. Аталған жоба 2 кезеңнен тұрады. Алғашқысында үміткер резервке ілігу үшін өтінімде кез келген аймақты таңдай алады. Ол үшін сол өңірде тұрғылықты тұрудың қажеті жоқ. Ал тестілеу сәуір айында басталады. Ағымдағы жылдың 5-і мен 9-ы сәуір аралығында кандидаттар Қазақстан Республикасының заңнамасын білуіне тестілеуден, ал 13-і мен 14-і сәуір аралығында жеке қасиеттерін бағалау тестілеуден өтеді. Тестілеуді Қазақстан Республикасының президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы ұйымдастырады. Тестілеуден өту кестесі департаментпен әзірленіп, тестілеуге 5 күн қалғанда жарияланады. Бастапқы кезеңдерден сәтті өткен кандидаттар кейін ассесмент орталығы кезеңіне қатысады. Бұл кезең офлайн форматта Қазақстан Республикасының президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының базасында өтеді. Жол жүру, тұрғын үй және өзге де шығындар үміткерлердің өз есебінен төленеді. Лаура Дәулетбек, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Мемлекет жыл сайын әскерилерге ерекше көңіл бөліп, елдің тыныштығын сақтау мақсатында қарқынды жұмыстар атқаруда. Бұл жөнінде толығырақ тілші материалында. Әскери қызмет бұл үлкен жауапкершілік. Бұл саланың тізгінін ұстау үлкен төзімділік пен табандылықты қажет етеді. Себебі жеке мүддесінен гөрі халық мүддесін жоғары қоятын. Отан сүйгіштік қасиеті бай, патриот азамат болу керек. Осы тұрғыдан әскери қызметке мамандарды тарту мақсатында бірқатар жұмыстар атқарылып жатыр. Войска служба бригады резерва территориальной обороны. Әскери қызмет нағыз ер еңбегі. Қазақстан Республикасы президентінің 2018 жылғы 19 сәуірдегі жарлығымен Ақмола облысының аумақтық қорғанысы жөніндегі запастағы бригада құрылды. Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігі, республикалық мемлекеттік мекемесі. 99-да 265 әскери бөлімі мемлекеттік келісімшарт бойынша Қазақстан Республикасы қарулы күштер қатарына офицерлер, сержанттар және қатардағы жауынгерлер лауазымдарына келісімшарт бойынша әскери қызметке шақырады. Келісімшарт бойынша әскери қызметке кіретін адамдарға
қойылатын талаптар. 32 жастан аспайтын Қазақстан Республикасының азаматтығы болуы. Мерзімді әскери қызметін атқарған немесе Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігінің мамандандырылған ұйымдарына әскери даярлықтан өткен. Ерікті түрде запастағы әскери маман атану үшін денсаулығы сай келуі тиіс. Иметь высшее или среднее среднеспециальное образование. Келесім шарт бойынша әскери қызметке қабылдануы үшін азаматтың медициналық жағдайы жақсы және сотталмаған болуы тиіс. Әскери келісім шартпен жұмысқа кірген азаматтарға атқарып жатқан лауазымы мен әскери атағына байланысты лауазымдық жалақының мөлшерін қызмет және әскери атақ мерзіміне қарай ұлғайта отырып, тұрақты және уақытылы жалақы төленеді. Алдағы уақытта әскери борышын өтегеннен кейін штаб офицері, әскери байқаушы, әскери полиция бөлімшесінің қызметкерлері болып жұмысқа тұра алады. Айымгүл Назарова, Сабырбек Шерниязданов, Көкше ақпарат. Ірі-қарай жалғастырамыз. Мемлекет басшысы әскери қызметтің белгіленген мерзімін өткерген мерзімді әскери қызметтегі әскери қызметшілерді запасқа шығару және Қазақстан Республикасының азаматтарын 2024 жылдың наурыз маусымында және қыркүйек желтоқсанында мерзімді әскери қызметке кезекті шақыру туралы жарлыққа қол қойды. Әскери қызметтің белгіленген мерзімін өткерген мерзімді әскери қызметтегі әскери қызметшілер 2024 жылдың наурыз маусымында және қыркүйек желтоқсанында Қазақстан Республикасының қарулы күштері, Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі, Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігі, Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті, Қазақстан Республикасының мемлекеттік күзет қызметі қатарынан запасқа шақырылады. Әскерге шақыруды кейінге қалдыруға немесе одан босатуға құқығы жоқ. 18 жастан 27 жасқа дейінгі ер азаматтар 2024 жылдың наурыз маусымында және қыркүйек желтоқсанында Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне, Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігіне, Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігіне, Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетіне, Қазақстан Республикасының мемлекеттік күзет қызметіне мерзімді әскери қызметке шақырылады. Жергілікті атқарушы органдар тиісті жергілікті әскери басқару органдары арқылы наурыз маусым және қыркүйек желтоқсан аралығында азаматтарды мерзімді әскери қызметке шақыруды жүргізуді ұйымдастырып, қамтамасыз етуі тиіс. Жарлық бүгіннен бастап қолданысқа енгізіледі. Сондай-ақ бүгін ұлттық басылым күні. Қазақ газетінің тұңғыш саны осыдан 111 жыл бұрын 2 ақпанда жарық көрген екен. Сондықтан былтырдан бастап осы күні ұлттық басылым күні ретінде белгіленді. Осы басылым арқылы алаш ардақтылары халқымыздың ақыл ойын, сана сезімін бөлек арнаға бұрды. Яғни жастарды сауат ашып, білім алуға шақырды. 1913-1918 жылдар аралығында басылымның 266 нөмірі шыққан. Тиражы 3000-нан 8000-ға дейін жеткен кезі болған. Газет Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы және Жанұзақ Жәнібекұлының басқаруымен басылды. Қазақ газеті сол кезеңде жалпы мұсылман түркі жұртына түсінікті қаріпте басылып шығып тұрды. Сол кездің өзінде халықтың көкейіндегі әртүрлі тақырыпты қамтыды. Қазақ таласында бұған дейін де басылымдар болған. Түркістан уәлаяты, Дала уәлаяты, Серке сияқты газеттер шыққан. Бірақ ел мүддесін көздеген Қазақ газетінің орны бөлек дейді баспасөз зерттеушілері. Сондықтан Қазақ газеті шыққан күнді ұлттық басылым күні ретінде атап өту тарихымыз бен алаш арыстарының жанкешті еңбектерін ұрпақ санасында жаңғырту үшін керек. Қаңтар айында жауған қалың қар жабайы жануарлардың қорек табуын қиындатты. Азық іздеп қала маңын аралап жүрген еліктерді ақмолалықтар камераға түсіріп әлеуметтік желілерге салып жатыр. Қорықшылар аңдар қыстан аман шығу үшін қолдан азықтандырып жатыр. Қорықшылардың басты жұмыстарының бірі қыс мезгілінде жануарларды қолдан қоректендіру. Себебі биылғы қыс жабайы жануарларға тіпті жүріп тұрудың өзіне қиындық тудырып отыр. Қазір өңірде аңдарды азықтандыратын 130-дан астам арнайы алаң бар. Біз еліктердің орнын іздері арқылы табамыз. Сосын әкелген жем шөбімізді сол жерге саламыз. Бұл жұмыс жыл сайын жүргізіледі. Сондықтан дала жануарлары әбден үйреніп алған. Әсіресе олар түнгі уақытта келіп қоректенеді.
Жауапты сала мамандары бұл еліктердің күрт көбейгенін айтып отыр. Тұяқтылар көршілес Ресей елінен келген. Былтырғы санақ бойынша еліктердің саны шамамен 16 мыңға жуық. Жабайы жануарларды тек қоректендіріп қана қоймай, олардың қауіпсіздігін қадағалауда өте маңызды. Қазір қала маңында жүрген дала жануарларына қаңғыбас иттер шаба бастаған. Одан бөлек заңсыз аулау деректері де тіркелді. Жыл басынан бері елікті атып алған екі браконьер ұсталған. Біз негізінен санақты көктемде жүргіземіз, бірақ қазіргі уақытта шамамен тек бір аңшылық шаруашылықтың өзіне 2000-ға жуық елік жүр. Шортаңды маңында 6-шы қаңтар күні елікті атқан екі адам ұсталды. Қазір тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы жабайы жануарларды заңсыз аулағандарға 1 384 000 теңге айыппұл салынады. Айта кетейік, облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі басқармасы жабайы аңдардың жағдайын үнемі бақылап отырады. Лаура Дәулетбек, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Көкшетауда электромобильдер мен гибридті автомобильдерді диагностикалау және оларға қызмет көрсету тренинг орталығы ашылды. Бұл Қазақстан бойынша ашылып отырған алғашқы орталық. Жоғары техникалық колледж студенттері үшін бұл заманауи экологиялық таза көліктің құрылғысы мен жұмысымен танысуға тамаша мүмкіндік. Тренинг орталықтың ашылуы жоғары техникалық колледж Ақмола облысы әкімдігімен оңтүстік Кореяның Усон білім беру қорымен көп жылғы ынтымақтастығының нәтижесі. Көліктерге қызмет көрсету мамандығына оқитын студенттер заманауи авто туралы қажетті білім ала алады. Айта кетейік, қазір Қазақстанда экологиялық машиналарға қызмет көрсету орталықтары тек Астана мен Алматы қалаларында жұмыс істейді. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында 9000-нан астам электрлі автомобиль көліктері бар. Соларды диагностика жасау, қызмет көрсету мамандары тапшы. Біз 2017 жылы автокөлікке қызмет көрсету мамандығы бойынша автоэлектрик кәсібін маманын лицензиясын алдық. Сол лицензия бойынша тығыз жұмыс жасадық. Жаңа оқу бағдарламасын жұмыс жасап шығардық. 2022 жылдан бастап оңтүстік Корея кәсіпорындармен тығыз байланыста болып, осы тренинг орталықтың барлық құрал жабдықтарын бірге келістіріп, осы тренинг орталықтың ашылуына себеп болды. Оқу орнының оқытушылары бұл орталық заманауи технологияларды дамытудағы үлкен қадам болады дейді. Сегодня мы стали свидетелями. Колледж базасында болашақ бүгінге айналды деп айтуға болады. Электромобильдерді диагностикалы және қызмет көрсету зертханасы ашылды. Көліктің бұл түрі бүгінде үлкен қарқын алуда. Әрине, біздің колледж студенттерімен бірге уақыт талабына сай дамып келеді. Сондықтан бұл жобаны аштық. Оқу орнының базасында біздің студенттер үшін осындай бірге орталық ашылғанына қуантады. Студенттер тренинг орталықта жұмыс істеу перспективаларын жоғары бағалайды. Олар үшін осы электромобильдермен гибридті көліктермен жұмыс жасап танысу мүмкіндігі. Мотор индуктор стендін ұсынамын. Яғни ондағы құрылымда оның қалай жұмыс істейтін структурасын көрсетеді. Оның көмегімен түрлі ақауларды тауып, зертханалық жұмыстарды жүргізуге болады. Сондай ақ колледж базасында техникалық кәсіптік оқытудағы икемді білім беру траекториялары тақырыбында республикалық форум өтуде. Орталықтың ашылуына оқу ағарту министрлігінің өкілдері, сондай ақ облыстың техникалық және кәсіптік білім беру жүйесі оқу орындарының басшылары да қатысты. Шара білім беру қызметін ұйымдастыруда, тәжірибе алмасу және жаңа стратегиялық тәсілдер үшін үздік тәжірибелерді таратуға ықпал етпек. Самал Сқақова, Василий Павлиди, Алишер Шакубаев, Көкше ақпарат. Қазақ әдебиетінің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан Қазақстанның халық жазушысы Сәкен Жүнісовтің туғанына кеше 90 жыл толды. Атаулы күнге орай оның туған өлкесі Көкшетауда 80 көлдің серісі атты әдеби сазды кеш өтті. Шара барысында тұғыры биік тұлғаның шығармалары жан-жақты талқыланды. Қазақ әдебиетінің дамуына өлшеусіз үлес қосқан шоқтығы биік тұлғаның Ақан сері трилогиясы, Жапандағы жалғыз үй, Аманай мен Заманай романдары қалың оқырман қауымының көңілінен шығып биік бағасын алды. Сондай-ақ Өліара пьесасы үшін 1986 жылы Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығы берілді. Қазақ прозасының майталман суреткері Марғасқа жазушымыз деуге болады. Көкшеден түлеп ұшқан оқжетпестей дара, жұмбақтастай жұмбақ. Сол бір сәулетті суреткер осы қазақ прозасында үлкен табыс әкелді 60-шы жылдары. Әу баста балалар жазушы болып
сонарда мынау әжем емші және мен кімнің мекені жақсы алдыңғы вагон сыңар бәтінке деген шығармаларымен көрінді Сәкен ағамыз. Одан кейін сонда ол кісі мынау драма жанрында өнікті де өнімді қызмет етті. Мысалы бұрынғы драмалық шығармаларда көбіне мынау эпикалық сарындарды сюжеттерді жырлайтын болса бүгінгі күннің тұрмысына бүгінгі сол өз өмір сүріп жатқан дәуірдің шындығын алып көрсеткен осы Сәкен ағамыз болатын. Оның ажар мен ажал, жаралы гүлдер, тұтқындар, әр үйдің еркесі, қызым саған айтам, өлі ара, мынау кемеңгерлер мен көлеңкелер, содан кейін соң Сабалақ Абылай деген үлкен тарихи драмалар болды. Бұл драмалардың көпшілігі Қазақ Республиканың театрларында ұзақ жылдар қойылды. Бұның барлығы Сәкен ағамыздың мына драматургияда үлкен қарымды жаңағы шоқтығы биік суреткер екендігін айғақтайды. Қаламгер Сәкен Жүнісовтың озық туындылары халқының рухани қазынасына айналып, болашақ ұрпаққа қалар мұра. Әдебиеттің қай жанрында болмасын өшпес ізін қалдырған жұлдызы жарық жазушы. Бұл кешке біздің Шоқан Уәлиханов атындағы университеттің ұстаздары, шәкірттері, қала тұрғындары, облыстың тұрғындары жан-жақтан келіп, осы Сәкен ағамыз жайлы, өмірі, творчествосы жайлы, ол кісінің жазған жұмыстары жайлы үлкен сыр шертеміз. Біздің еліміздің, жеріміздің жазушыларын, ақындарын, жыршыларын ұлықтау ол біздің әдебиет және өнер музейінің бірден бір міндеті болып саналады. Әдеби сазды кеш барысында көрнекті жазушының шығармалары жан-жақты талқыланып талданды. Жазушылығымен қатар Сәкен сері әншілігімен де елдің есінде қалған тұлға. Домбырасын ақырын ғана шертіп отырып, Ақан серінің әндерін нақышына келтіре орындайтын. Әсіресе шырмауық жанына жақын әндердің бірі болатын, деді кешке жиналғандар. Лизагүл Шаменова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Көкшетауда жоқтан бар жасап, мерзімі өтіп кеткен дүниелерге екінші өмір сыйлап жүрген талантты жастар бар. Ал сол жастардың жігіттер екенін көргенде тіпті қайран қаласың. Олар үшін жарамсыз зат жоқ, кезгелген материалды ұтымды пайдаланып қиялдарына ерік береді. Нәтижесінде көздің жауын алатын бірегей туындылар халықаралық деңгейдегі байқауларды үздік деп танылуда. Он саусағынан өнер тамған шеберлермен тілшіміз Фариза Асылбекова танысып қайтты. Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінде білім алып жатқан болашақ дизайнерлер гобелен тоқу өнерін меңгеріп жүр. Бұл өнердің шығу тарихы 15-ші ғасырдан басталады. Ең алдымен Франция, Италия, Германия елдерінде дамыса, қазақ қолөнеріне 1970-ші жылдары енген. Гобелен тоқу ерекше өнер, тіпті оның қиындығы инемен құдық қазғандай, дейді шеберлер. Көз майыңды тауысып отырып жасайтын жұмыс болғандықтан 1 миллиметрге де қисайтып жіберуге болмайды. Бір жұмысты аяқтау үшін шамамен 1 апта, не болмаса 3-4 айға дейін уақыт қажет болады екен. Әрине, ол туындының күрделілігіне және жасаушының шеберлігімен тәжірибесіне байланысты. Осы білім ордасының студенті Дамир гобелен тоқығанда күйбең тіршілікті ұмытамын. Ойыма келген ерекше идеяларды жіппен өрнектеп, қиялыма ерік беремін, дейді. Студенттің пайымдауынша гобелен тоқуда ең маңыздысы ойды жинақтау, яғни қандай сурет шығатынын алдын ала әрі мұқият ойластыру туындының сәтті шығуының кепілдігі. Ең біріншіден бізге идея керек. Идеяны тапқаннан кейін біз суретін саламыз. Одан кейін бізге осындай станок керек. Ол станокты өз қолмен жасауға болады. 50-35 размерімен осындай таяқтарды аламыз. Содан кейін үстіңгі және астыңғы жағынан шегені қағамыз. Оның арасы 1 сантиметр болу керек. Екі қатардан. Сол екі қатардан біз осындай жіппен ораймыз бүкіл жағынан. Ол жіпті орағаннан кейін біз бір қатардан өткіземіз арасынан.
Болашақ дизайнерлердің гобелен сынды ерекше өнерге деген қызығушылықтарын оятып жүрген білікті маманның бірі Гүлнар Сейтқасымова. Мәдениет қайраткері Еуразиялық дизайнерлер одағының, Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі. Гобелен тоқу өте күрделі іс. Осы өнерді түсініп, бет бұрған жастардың қатары қалың дейді тәлімгер. Жыл сайын олимпиадаға Алматыға барамыз, сосын международный конкурсқа қатысады, лауреат боламыз. Биыл, например, 10-12 орын международный алдық лауреаты. Лауреат бірінші, екінші, үшінші орын алдық балармен. Сосын биыл балалар олимпиадаға барды Алматыға, Астанаға, Евразийский вузға қатысты, графический дизайн үш направлениемен қатысты. И жақсы-жақсы орын әкелді, екінші, үшінші орын жыл сайын алып келеміз. Сән әлеміне нәзік жандылар жақынырақ болғанымен болашақ дизайнерлердің арасынан жігіттерді де кездестіруге болады. Айталық Таир Құмажанов үшін гобелен тоқу, киім үлгісін әзірлеу немесе мынадай қуыршақтар жасау түк емес. Қуыршақты жасау үшін әртүрлі жасанды материалды пайдаланамыз. Осы мысалы қуыршақты жасау үшін бір ай уақытында кетеді. Әртүрлі маталар пайдаланамыз. Өзінің техникасы бар, жасау техникасы бар. Өте қиын жұмыс, өткені өзіңіз көріп тұрсаңыз, өте кішкентай пішіндер заттары бар. Ішінде наполнителі, ішінде синтепон, содан кейін әртүрлі губкалары болады. Соны ішіне салып, сыртынан әдемілеп дұрыстап тігіп аламыз. Ал мына жерде студенттер мерзімі өтіп кеткен, бір қарағанда түкке тұрғысы заттарға екінші өмір сыйлап, көздің жауын алатын керемет күйім үлгілерін жасайды. Осылайша олар қазақ халқының дәстүрін сақтап, қазақстандық ғылымды дамытуға үлес қоспақ. Негізі сол костюмдарды тігу үшін 2-3 ай жұмыс істеу керек. Өткені мысалы алсақ, да қиын материалдар қолданады. Мысалы, каматекс деген материал, бисерден әр костюмдар қолмен тігіледі. Шебердің қолынан шыққан бұйым қай кезде болмасын бағалы. Қазіргі жастардың өнерге деген қызығушылығын оятатын бірден бір себеп те осы болар. Айталық тапсырысқа гобелен тоқы бір жұмыс үшін 1 миллион теңгеге дейін пайда табуға болады екен. Фариза Асылбекова, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Қазақша үйреніп, мемлекеттік тілде сөйлейтін өзге ұлт өкілдері жылдан жылға көбейіп келеді. Көкшетаудағы сөйле клубының мүшелері қазақ тілін енді игеріп жүр. Мен бос уақытымда қыдырам серуен дейін. Керемет. Сен бос уақытымда немен айналысасың? Мен бос уақытымда пауэрлифтингпен. Мен де пауэрлифтингпен айналысамын. Тіл үйрету үйірмесінің ашылғанына көп бола қойған жоқ. Соған қарамастан дәріс тыңдаушылардың арасында жақсы нәтижеге жеткендері де бар. Мемлекеттік тілді үйрену біз үшін жаңашылдық. Басқа қатысушылармен қазақша сөйлеуге тырысамыз. Қазақ тілін үйренгіміз келеді дейді үйірмеге қатысушылар. Ұлтым орыс, бірақ қазақ тілінде сөйлегім келеді. Қазақ тілін 2 жылдай үйреніп жүрмін. Не үшін? Мен патриотпын, және осы отанымды жақсы көремін. Мен қазақ тілінде кездесу клубына 2 ай барып жүрмін. Маған осы сабақтарға қатысу ұнайды. Бізге осындай мүмкіндік бергені үшін мемлекетке рахмет. Сөйленің жетекшісі Алена Малькова Солыпова мектеп кезінен абай оқуларына белсене қатысқан. Жастайынан мемлекеттік тілге деген қызығушылығы оянып, қазақ тілі мұғалімі мамандығын таңдапты. Бүгінде шәкірт тәрбиелеп, өзі сияқты жандарға қазақ тілін үйретіп жүр. Ұлы ақын Абайдың өлеңдерін жатқа айтатын Алена Юрьевна мемлекеттік тілді жетік меңгергенін мақтан тұтады. Тілде сүйірмесі Аманат партиясының менің елім менің тілім республикалық жобасы аясында жұмыс істейді. Аталған жоба көкшетаулықтарға арналған қазақ тілін тегін үйренуге үлкен мүмкіндік береді. Сабақтарымыз аптасына 2 рет өтеді. Біздің сабақтарымыз әртүрлі форматта өтеді. Мысалы, біз спектакльдерге барамыз, әртүрлі челлендждермен тренерлерге қатысамыз. Сабақ барысында қатысушылар мұғалімнің берген тапсырмаларын орындайды. Тіл үйренушілер күнделікті өмірде қолданылатын сөздер мен сүйікті істері жайлы әңгіме өрбітеді. Клуб қатысушыларының сабаққа деген ынтасы зор. Әр қайсының мақсаты тілдік деңгейлерін жетілдіріп, жоғары нәтижеге қол жеткізу.
Мақпал Ирғалиева, Әлшер Шакубаев, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше ақпарат. Ырғыр спорт жаңалықтары. Үндістанда әйелдер арасында W50 турнир өтіп жатыр. Қазақстандық теннисші Жібек Құланбаева жұптық сында 1-4 финалдық кездесуін өткізді. Қазақстандық теннисші грекиялық Сафос Акиларидимен бірге үндістандық Шармада Балумен, латвиялық Диана Марцинкевица жұбын 6-1, 7-5 есебімен ұтты. Жібек пен Сафо енді жартылай финалда турнирдің 4-ші ракеткалары Ақыштың Джесси Эйни, германиялық Лена Пападаки жұбымен шеберлік байқасады. Айта кетейік, қазақстандық грекиялық жұп турнирдің 1-ші ракеткалары болып тіркелді және финалда жеңіске жетуге толықтай мүмкіндігі бар. Ал Александр Бублик Франциядағы Монпелье ATP 250 турнирінің ширек финалына жолдама алды. Бұдан 2 жыл бұрын осы жарыста үздік шыққан қазақстандық теннисші биыл доданың 2-ші ракеткасы болып тіркелген. Турнирді 2-ші айналымнан бастаған Александр дүниежүзілік рейтингіде 137-ші орында тұрған канадалық Денис Шапаловпен шеберлік байқасты. Канадалық теннисші кезінде рейтингіде 10-ші орынға дейін көтерілген ойыншы еді. Сондықтан ойын аса тартысты өтіп, 1-ші партияда Шапавалов шыдатпады, есеп 6-1. 2-шісінде тайбректе Бублик қарымта қайырды. 3-ші шешуші сәтте қазақстандық теннисші брейкпен алға кетті. Ақыры матчты жеңіспен түйіндеді. Есеп 6-3. Александр Бублик жартылай финалға өту үшін отандасы әлемнің 59-ші ракеткасы Александр Шевченкомен немесе рейтингіде 104-ші сатыдағы франциялық Грегуар Баррермен кездеседі. Сондай қазақстандық Ербол Хамитов пара шаңғы мен пара биатлоннан Италияның Мартель қаласында өтіп жатқан әлем кубогының 2-ші кезеңінде қола жүлдегер атанды. Ербол Хамитов пара биатлоннан 7-5 шақырым қашықтықты 22 минуттан 2 секундтан сәл асқан уақытта бағындырып, үздік үштікке ілікті. Мәреге бірінші болып украиналық қарсыласы Тарас Рат 21 минут 33 секундтан аса жетті. Тағы бір украиналық спортшы Павло Бал 21 минут 52 секунд көрсеткішімен күміс жүлдеге қол жеткізді. Әлем кубогының 2-ші кезеңін 4-ші ақпанда аяқталады. Айта кетейік, жарысқа 18 мемлекеттен 160-тан астам спортшы келді. Қазақстаннан 7 спортшы өнер көрсетуде. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.